Ішек инфекциясының көбеюі жаз айларында көптеп кездеседі. Әсіресе балалар осы ауру түрімен емханаға тіркеліп жатыр. Бұл туралы толығырақ маман кеңесін тыңдап келген әріптесінің бейнесюжетінен көріңіздер. Жетішек инфекцияларын қабылдағыштық өте жоғары болғандықтан ересек адамдар мен балалар, әсіресе 1 жастан 7 жасқа дейінгі балалар ауруға жиі шалдығады. Аурудың алғашқы белгілеріне іштің жиі өтуі, дене қызуының көтерілуі, асқа тәбеті болмауы, шөлдеу, қысу, бас аурулары жатады. Науқас адам клиникалық белгілерді байқаған бойдан дәрігердің қабылдауына жүгінуі керек. Алдын алу шараларына келетін болсақ, бұл тазартылмаған суды ішкеннен, тазартылмаған суды пайдаланғаннан болып табылады. Және де барынша ашық ауадағы теңіз, көл барынша түспеу керек. Және де жеміс-жидектерді тұтынар алдында міндетті түрде жақсылап жуымыз қажет. Және тамақтанар алдында және тамақтанғаннан кейін міндетті түрде қолымызды жиі сабындап жуымыз қажет. Және де ет, тауық деген сияқты азық-түліктерді барынша пісіріп, толыққанды піскеннен кейін ғана тұтынғанымыз жөн. Нөмірі 2-ші Жаңаөзен қалалық емханасының жедел жәрдем бөлімшесінің мамандары күніне 20-ға жуық қоңырау келіп түсетінін айтады. Олардың 10-ға жуығы кәмелетке толмағандар. Ішек инфекциясымен ауыратындар соңғы 2 жылда көбейді деген инфекционист дәрігер ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын іздеу керектігін ескертеді. Қорқатынымыз әрине сәбилердің ауырғанына, сәбирге соны алаңдаймыз. Ішек инфекциясы ол вирустардан, бактериялардан, қоздырғыштардан ішектің қызметі бұзылуынан диареямен сипатталатын инфекциялық ауру болып саналады. Дәрігер келгенге дейін балаға әрине сұйықтар беру керек. Ол қайнаған су, регидрон, смекта препараттарын соларды қолдану керек. Соңғы деректерге сүйенсек, жедел бронхитпен 5 науқас, жедел фарингитпен 41, жедел респираторлық вирустық инфекциямен 34 адам, вирусты диареямен 8 науқас тіркелген. Бұл шілде айының ғана есебі. Мөлдір Абиева, Айболат Мейірманұлы, жаңалықтар.